Атамұра өнердің майталмандары, айтыс пен жыршылық өнердің жүйріктері шағын алаңда бас қосып, Аладоп додасын қыздырды. Қала әкімдігі ұйытқы болған футбол бәсекесінде әр өңірден келген 8 команда бақ сынап, сыр төрін дүбірге бөледі. Ақындардың алаңдағы аяқ алысы туралы тілшіміз тарқатады. Осыған дейін еліміздің Қарағанды, Тараз, Алматы, Түркістан қалаларында өткен республикалық турнир алаштың анасы атанған Қызылорда төрінде лайықты жалғасын тапты. Домбырасын қолға алса дүйім елдің айызын қандырып, жырлай жөнелетін айтыскерлер алаңда да осал емес екен. Әр өңір ақындарын Бегар Шойбеков, Есет Досала, Нұрлан Мұсайып, Біржан Байтуып секілді елімізге белгілі сөз жүйріктері бастап келді. Өте қуаныштымыз бүгінгі шараның мерейін ашып, осы ізбасарларын ертіп, өздерінің шапаны мен домбырасын бір сәт осы футболдың формасына ауыстырып, салауатты өмір салты мен спорттың дамуына үлкен серпіліс беріп отыр. Бұған дейін еліміздің түкпір-түкпірінде өткен осы шараны қабыл алып, осыншама ақындарымыз біздің сіреліне келіп, біздің ұсынысымызды қабыл алып отқандарыңызға үлкен ризашылығымызды білдіреміз. Республикалық турнирге еліміздің түкпір-түкпірінен жиылған жыр жампоздары мен айтыс ақындарынан құралған 8 команда, 70-ке жуық спортшы қатысты. Сахнада сөзбен сайысқа түскен ақындар алаңда да аладопты ырқына көндіріп, шеберліктерін көрсетіп бақты. Әсіресе еліміздің батыс өңірінен келген айтыскерлердің дайындығы мығым. Маңғыстау жыршы ақындар мектебінің түлегімін. Футзалмен де кәсіби түрде айналыстым. Әуесқой түрде ойнап тұрамын. Ақтауда Ақтау Бестро дейтін командада. Бүгін біз Тұран Түркістан командасын 6-1 есебімен жеңдік. 4 гол салдым алаң қалауымен. Қарсыластар өте жақсы. Біздер жеңіске деген үлкен ниеттің, жігердің арқасында жеңіске жеттік. Сыр сүлейлерінің жолын жалғаған сөз мергендері де қара жаяу емес. Талай топта тайпалған жүйріктер алаңда да алымда. Олар бұл жолы да намысты қолдан бермей, қарайғанның бәрімен қарсыласып бақты. Бұған дейінгі турнирлерде біз жалпы үштіктен қалып қойған кезіміз жоқ. Соңғы Таразда өткен ойында бірінші орынды жеңіп әкеп, кубокты осы Қызылорда қалып келгенбіз. Содан кейін Түркістан шаһарында болды бұл ойын. Ол жерде екінші орын иелендік. Міне енді одан кейін жалғасы Қызылорда жалғасын тауып жатыр. Аптасына бір рет, екі рет осындай мәдениет қызметкерлері, осы ақындар, жыршылар осы алаңда бас қосып тұрамыз. Бұның үлкен серпілісі жалпы қазір салауатты өмір жан жақты насихатталып жатыр ғой. Соның енді әсері де шығар. Бұл жердегі араластық бөлек. Дүбірлеп өткен Аладоп бәсекесінде жүлделі үшінші орынды Жамбыл облысынан келген Руханет құрамасы еншіледі. Екінші орынға Астана қаласынан қатысқан доп жарған командасы қол жеткізсе, бірінші орынды Маңғыстау облысының ақындарынан құралған Жыр Жебе командасы жеңіп алды. Айта кетейік, үздік ойын өрнегін көрсеткен командаларға қала әкімінің алғыс хаты мен Пиали спорт дүкенінің бағалы сыйлықтары үлестірілді. Елдес Әбділда, Шыңғыс Жұмахан, Төреған Қожахметов, Қызылорда телеарнасы.